Есіңізде болар. Біз түсіністікпен қарап, бір келісімге келбек қой. Әйтпесе, ол жасты алыңдар деп ешкім бізді мәжбүрлей алмас еді. Сіздер де қуана-қуана қабылдап едіңіздер ғой. Оның оқуы жақсы, бірақ тәртіп деген бар ғой. Қазір осы жағдайға байланысты жоғары жақтағылардың назары бізге ауып отыр. Оқу жылының соңында емтихандарға дайындалудың орнына біз мүлдем басқа нәрселермен айналысуға мәжбүр болып отырмыз. Оның сабағын үйден істесек, оның тәрбиесін қарасақ, мектеп не істейді? Ол жас ақылы әлі толыспаған 5-ші сыныптың баласы емес қой. Ол жас өз ісіне өзі жауап бере алатын 17 жастағы ересек бала, солай емес пе? Осы мектепке келгелі шағымдар басталды. Оның жүрген ортасы. Жүрген ортасы сіздің балаңыз келгенге дейін жақсы болған. Қысқасы, сіз оның әкесі ретінде балаңыздың осы мектепті аман есен аяқтап шығуына бар күш-жігеріңізді салыңыз. Сіздерге дәл қазір басқа мектепке ауысудың қажеті аз болар. Кім сіздерді ала қояды? Тоқта. Не керек саған? Сен емес, кете берші бар. Олжас, сен неге оны ол жаққа апарасың, а? Кімді, қайда? Өтірік ақымақ болмаш, Әлияны полиция бөлімшесіне. Өзі барғыз келмесің алып барын. Не керек бар оны саған? Сендер не бәрін келіс алғасыңдар ма не? Сен оның құрбысың бе әлде олай емес пе? А сен кімсің, Олжас? Сен кесірінен ол мектепке келе алмайды. Сен соны түсініп тұрсың ба? Мен батырдың кесірін не істегенін білесің ба? Ол өздері шешетін мәселе. Біле білсең, ол оның бұрынғы жігіті. Жігіт болса зорлау керек па не? Сен сөзге түсінбейді екенсің, Олжас? Осыдан кейін құрбымызға бір нәрсе болатын болса, бізден жақсы күтпей ұқтың ба? Жүр кеттік. Мектептегі әр болмаш нәрсеге болады. Шу көтеріп, полицияға жүгіне берсек не болады? Мәселе зорлық-зомбылық жайлы болып тұр. 8-ші сыныптың оқушысы. Қаламын жоғалтып алып, 5-ші сыныптың оқушысынан тартып алса, бұл не? Зорлық па? Солай. Ал біз оған қалай әрекет етуіміз керек? Енді сөйлесіп, түсіндіру арқылы. Оны қалай анықтаймыз? Білмеймін, енді анонимді тесттер, арнайы сауалнама жүргізу арқылы анықтауға болады. Жаман. Ол үшін адамның қаншама уақыты, күші кетеді. Егер біз әрі оқушының соңынан жүретін болсақ, мына мен кім айналса? Сонда сізше, бұл маңыздырақ болып тұр ма? Біз бала күтушісі емес, ұстазбыз. Әлім жеттік болған, бола береді. Әлем кемшіліксіз емес. Ал осы арқылы оның мінезі қалыптасып, үлкен өмірде не күтіп тұрғанын білетін болады. Әлемді өзгерту өзінен басылатын қалай түсіндіруіміз керек? Сонда жалған үміт сыйламақсың ба? Жамал, алдымен өзіңнен бастап, өзің өсуің керек. Қайда ана бала?
Олжас, Не болып қалды? бер кел. Есіңде ма мына қайта тастағаным? Айтып түсіндірші, не айтып тұрсың? Айтсай ма мыңа? Әлде ешкім еш нәрсе білмейді деп ойладың ба? Бізден бір нәрсе жасырам деп ойладың ба? Енді олар ғой өзім. Мен баспен тұра алмағаннан кейін күлген. Сен айналшықтап жүреді деп ойладың ба? Әлде мына қолда салып бет аялайды деп ойладың ба? Мына топасты бірінші күннен-ақ секциядан шығарып жіберген. Не айтып тұрсың? Қайдағы секциясы? Осының бәрі сенің тәрбиең қатыны. Мә балаға тиіспе. Балаға бетпе. Баланың сабағы бар. Баланың мынаусы бар. Не болды? Бүкіл позорым шығарып ана сәкеңнің алдында, ана директордың алдында. Сен бұндай емес едің ғой. Не болған саған? Сен қайдан білесің мен қандай болғанымды, а? Сен маған бірден рет көңіл бөлдің бе, а? Пиван ішіп, қонақтармен бірге қаңғырып жүретін едің ғой. Қандай қонақ? Жарас. Тоқта, қандай қонақ? Иә, мен білем. Кеше мен подъезде тұрғанда ана әйелдің үйінен шығып келе жатыр едім ғой. Жап аузында. Олжас. Не істедің сен, Жарас? Олжас. Жақсы, рахмет. Сау болыңыз. Не дейді? Санжарға бармаған, ал Заманбек қалада емес. Не болды сонша айқайлап? Ағаң үй жағында шығар? Қайдан болады ол жақта, айтшы? Неге сонша ауыр сөз сөйлейсің? Неге қол көтересің? Жаймен сөйлессең, бұл түсінетін еді ғой. Енді өзі емес пе қайдағы жоқ шығарып жүрген? Қайда барады дейсің? Далада жаз бір жерге түнейді, қайттан келеді. Сонда саған бәрібір ме? Сен де бір... Өтпейлі кезең енді басталса мен не істеймін? Алло, Әлия? Әлия? Олжик. Сен бе? Ақыры келдің ғой. Зарядка алып келдің бе? Рахмет айтқаның осы ма? Әлия сабаққа келдің бе? Жоқ. Ана оңбаған ше. Батыр ма? Иә. Ол келген жоқ. Оны қамауға алған жоқ па? Ана Әлияның мамасы арызын қайттан алдырды болыпты. Қойш. Сосын? Білмеймін, сол Әлияның мамасы. Есі дұрыс емес па, білмеймін, түсінбедім. Мынау қысқа. Мынауың да қысқа. Мүмкін да қамап қоярсың. Қамайым. Онсыз да ана бүкіл мектеп шулап жатыр. Білет барлық ата-ана мен. Сені тек сол мазалай ма? Әрине мазалайды. Ал сені мазаламаған өкінішті. Онсыз да сені бүкіл елге масқара етті. Олжастың онда не қатысы бар? Оның барлығы батыр ғой. Сол Олжас болмағанда саған ештеңе болмас еді ғой. Мен оны ұнатсам ше. Ұнатсаң? Өмір бақи бишара болып жүргің келе ма?
Неге ақшаға қадалып қалдың? Өзім ақ табамын сол ақшаны. Олжас сияқты жігітке тұрмысқа шығатын болсаң, өмір бақи ақша тауып сол жүгіріп жүресің. Олжас, неге Олжасқа қадалып қалдың? Не істеп қойды ол саған? Өзің Олжастың әкесімен. Сен не деп тұрсың, а? Енді қанша уақыт болмақшысың осы жақта? Білмеймін. Адам деген үйінен қашпас бұрын өзіне жейтін тамағын дайындап алу керек қой. Не? Тағы 2 самса әкелмедің ба? Кешір, үйден шығарда біреуге тамақ тасыйын деп ойламап едім. Мектепте біреу іздеді ма мені? Жоқ, сенің жоқтығың білінген жоқ. Олай болса, қайтайын. Жарайды. Я айт. Біз подъездде болдық. Содан? Оның біздің үйден шығып жатқанын көрдік. Тоқта, сен қателесіп тұрған жоқсың ба? Я, менің қонағым болды. Аты Жарас. Шетелдік ірі компанияда бизнесмен болып жұмыс жасайды. Қонағым Жарастың фамилиясы қандай? Сен не дегің келіп тұр? Менің досымның аты Шаяхметов Олжас Жарасұлы. Сен қателесіп тұрған жоқсың ба? Жоқ, ол да көрді. Мүмкін емес. Кетпеші балам. Мен саған тамақ дайырлап берейін. Жоқ, мам, мен тойып тұрмын. Мен саған котлет алып келдім. Жүр, бірге отырып шай ішеміз. Жүре ғой. Ой, апай, қалайсыздар? Сәлем. Бізге тағы да жұмысқа келдің бе? Жоқ, ана, таныс мамандасып кетейін деп. Не қалайсыңдар? Ет пен күріш бере салыңыз. Жақсы. Мен шай ішемін. Жақсы мектеп. 3 жыл істегем осы жерде. Еркін, біз оны айтуға келген жоқпыз. Біздің асханадан алдыңыз ба? Енді басқа қалай салыстырамыз енді? Мына жердікі үлкен. Мына қараңыз.
Сен қатырасыз. Бар. Иә, шынымен. Еті де көп сияқты. Басқа жеткізушілер әкелем екен, а? Жоқ, солар. Жарайды, жасырыңыз. Ой, рахмет. Ас болсын. Тамақтан болайық. Балам, мен сені қатты уайымдадым. Бәрі жақсы ма? Олжас, әкеңе тұз қайрауыңды қойшы. Мам, ол туралы қозғалмай қойшы деп айттым ғой сізге. Енді күн демей, түн демей сен үшін жұмыс жасап жүр. Барлық ата-аналар солай жұмыс істейді, мам. Өзің білесің ғой енді. Не әкесіз, не шешесіз өскен балалар қазіргі таңда қандай қиындық көріп жатқанын білмейсің ғой. Ол не қатысы бар, мам? А? Себебі сен үшін барлығын жасап жүрген адамды бағаламай жүрсің. Не ішем, не жейм демейсің, сенде барлығы бар. Сонда оның үйге қонбайтында бағалауым керек пе, мам? А? Сен тым әлі жассың. Үлкендердің арасына олай кіріспе. Соң не істеп жүрген білесіз бе, а? Мен оны сыныптасының мамасымен көрдім. Екеуі қыдырып жүр. Қандай сыныптас? Ана, Әлияның мамасымен бірге. Ол соң үйінен шығып келе жатыр екен. Мен көрмей қалады деп ойлап көрдім. Оның әкесі жоқ па сонда? Жоқ, ажырасып кеткен. Мам, кешір. Мен білген жоқ. Одан да бұны білмей жүргенім жақсы болар еді. Алло, Алло, мен ғой Олжас. не керек саған? Әлияның номерін берші. Менде жоқ. Қалай жоқ, сен құрбысы емессің ғой? Оның телефоны өшіп тұр, алып қойған сияқты. Сол үшін уайымдап тұрмын. Оны жайына қалдыршы. Сендер не үшін бәрі маған қарсысыңдар? Себебі барлық қиындықтарға сенің кесірінен тап болдық. Мен не қатысым бар оған? Оның анасы келіп Әлияның құжаттарын алып кетті. Олар басқа қалаға көшкелі жатыр. Қалай сонда? Олжас. Мұның не, мамам көрсе өлтіреді ғой. Не үшін мектепке келмей жүрсің? Барлығы тынышталсын. Дана сенің мамаң мектептен көріпті. Сен құжаттарыңды алып кетуге келіпті. Не? Иә. Менің құжаттарымды? Білесің бе, мен анама сенің әкең жайлы айтып бердім. Мен де мамама сол туралы айттым. Бірақ оның бұған не қатысы бар? Ол кісі анамды бизнесменмін деп алдапты. Оңбаған.
Үлкендерде барлығы басқаша. Бірақ сен маған мынаны айтшы. Сен неден қорқасың? Саған бар болғаны арызда қайттан жазу керек. Мен сені бір нәрсе жасап қояма деп қорқам. Батырдың масқараларына әлі де ашулысың. Сен сонда сол үшін мен бәрінен кек алады деп ойлайсың ба? Олжас. Қайдан келдің? Жұмыстан не болды? Мен құжаттар жайлы білем. Бәрін хабарлап айтып қойды ма, дұрыс болыпты. Неге олай жасайсың? Сенің жағдайында бұл дұрыс шешім. Жаңа өмір, жаңа мектеп. Ал менен сұрамайсың ба? Саған ұнай ма, ұнамай ма деп, қалайсың ба деп? Сенің пікірің мен үшін маңызды емес. Қалай менің пікірім маңызды емес? Астанадан саған мықты мектеп тауып берем, сол жаққа көшеміз. Қайдағы Астана? Мұнда не істемекшісің сен? Ол саған ешқашан тыныштық бермейді бұдан кейін. 4-ші тоқсан сол жақта оқисың. Құтың ба? Менің достарым, бүткіл өмірім осында ғой, мама. Сөйлеме жап аузыңды. Достарым осында дейді маған. Көшеміз дедім ба, көшеміз. Үніңді шығарушы болма. Тұр бұлай. Одан да бұны, одан да бұны, одан да бұны. Білмей жүрген жақсы болар еді. Білмей жүрген жақсы болар еді. Куәгердеміз. Бұл біздің отбасымыздың жеке шаруасы. Бұл біздің отбасымыздың жеке шаруасы. Бұл біздің отбасымыздың жеке шаруасы. Тағы сол. Әлия айтты, ол айтты. Әлия айтты, ол айтты. Топас адам. Үлкен адамдардың алдында ұятқа қалдырып отырсың. Топас адам. Үлкен адамдардың алдында ұятқа қалдырып. Сен не түсіндің? Сен не түсіндің? Сен не түсіндің? Сен не түсіндің? Оны масқара етіп жүрген мына сенсің. Топас адам. Сен не түсіндің? Сенсің. Топас адам. Сен не түсіндің? Сенсің. Куәгердеміз. Топас адам. Одан да бұны, білмей жүрген жақсы болар еді. Алло. Я ол күн ұзағына ешкіммен сөйлескен жоқ. Сен звондады деп айтайын. Жақсы, сау болыңыз. Ол құжат жөнінде қайдан біліп қойған? Алия, музыканы даусын бас. Алия. Алия. Олжас. Топас адам. Үлкен адамдардың алдында ұятқа қалдырып отырсың.
Оны масқара етіп жүрген емес. Оны масқара етіп жүрген емес. Топас адам. Топас адам. Топас адам. Топас адам. Куәгер демейсіз. Үлкен адам. Масқара етіп жүрген емес. Олжас! Олжас!